жарақат алған кезім болды. Көп болды жарақаттар деген. Мысалға мен осы спорт айналысқан кезде аяғым сындырған кездер болды. Ату болды. Және де біздің лезвияларымыз бар, кескен моменттер болды. Соған қарамастан осы спортта айналысу үшін осы спорт қатты ұнайды маған. Өте қауіпті спорт, бірақ соған қарамастан осы спортпен айналысамын. Шорт-трек өзім таныған жоқ мысы спортты бастаған кезде. Мен Орал қаласында дүниеге келдім. Сол Орал қаласында 2001 жылы бізде мұз айдыны ашылды. Сол кезде қазіргі менің бапкерім, мен мектеп кезінде оқу жүргенде, ол біздің мектепке келіп, осындай мұз айдыны ашылды. Бәрін шақырды осы мұз айдынға келіңдер деп. Сол кезде мен осы балалармен бірге барып, оқушылармен бірге барып, сыныптастармен осы мұз айдынға көрейім деген мақсат болды. Шорт-трек деп арнайы барған жоқпын, білген жоқпын қандай спортын. Жай ғана конькиге деп бардым. Сол кезде танымай бастадым, таныстым осы спортпен, шорт-трек не екен, қандай спорт екен. Өзіме жаңалық болды осы шорт-трек, осы жаңа спорт түрі өзіме. Сол 2004 жылдан бері осы шорт-трекпен айналысып келе жатырмын. 2009 жылдан бастап мен Қазақстан құрамасына кірдім. 2009 жылдан бері мен ұлттық Қазақстан құрамасындамын. Осы спорт өте қызықты спорт қой, өйткені мұзда бір-бірімізді озамыз, мысалға жауамыз, әртүрлі тактика. Мәреге кім бірінші келеді, мысалға қаншама спортшы жарысады, 8-6-7 спортшылар, 8 спортшыға дейін барады, сол спортшылардың арасында бірінші келу керексін, бір-бірімізді жауамыз, мұзда сырғанауы, сол эмоциялар маған қатты ұнап. Ең алғашқы жарысым ол деген Орал қаласында болды. Ол кезде сол бізде Ресей мемлекетінде Мәскеу қаласында жарысымыз болды. Сол жарысқа іріктеу жарысымыз болды. Сол іріктеу жарысына өтіп, ең мен әлемдік жарысым сол Мәскеу қаласында болды. Сол жарыста өзім күміс және қола медаль алдым. Сол жарыс есімде бар. Әлі күнге дейін 2005 жылы сол алғашқы жарысым болды менің. Осы сезім ұнайды маған, осы жарыстағы қорқыныш сезімі болмайды. Адреналин көбінесе, мысалға осы жылдамдық ұнайды біздің спорттағы, мұздағы сырғанаған эмоциялар ұнайды маған өзіме. Сол үшін қауіпті спорттарын бір деп айта аламыз ба? Әрине, біздерді әртүрлі жарақаттар аламыз. Мысалға мұзда құлауымыз мүмкін, бір-бірімізбен құлауымыз мүмкін. Бізде конькилеріміз өте ұшты, мысалға бір-бірімізге кесіп кетуі мүмкін. Сондай жағдайлар болды, мұнда жарақат алған спортшылар. Бірақ соған қарамастан мен осы спортты жақсы көремін, осы спортпен айналасам, өзіме ұнайды қатты. Психологический түрде өзімді дайын болға дайындайым. Мысалға мен еш нәрсеге сенбейм, мысалға андай бір заттарды киіп, мысалға білмейм. Еш нәрсеге сенбейм, тек қана Алла Тағалаға сенем. Андай бар ғой, орыстарда айтады ғой, на Бога надейся, а сам не плашай деген. Сондай үстеммен мен әрбір жарысқа шығамын. Өзіме сеніп, Алла Тағалаға сеніп, жарысқа дайындалып, сондай дайындалым. 8.
Ол үлкен жауапкершілік сезінем. Үлкен деген жалғыз мен өзім атынан емес, елімнің атынан шығамын, елімнің намысын қорғаймын. Сол үлкен жауапкершілікті сезіндім. Сол үлкен жауапкершілікті сезініп, жарысты жақсы нәтижемен орындадым деп ойлаймын. Сонда ең басты мақсатым сол болды. Үлкен жауапкершілікті алып, өзім бойымен көтеріп, осы олимпиада ойынында жақсы өнер көрсету, сол ең басты мақсатым осы болды. Олимпиада өнерімді бағалап, мысалға бағалап жазып-жазылады әлеуметтік желілерде. Және де біз Пекин олимпиадасына ұшып келген кезде аэропорттан бізді қарсылап, плакаттармен қарсылап, осылай қолпаштап бізді қолдап жатқандарына үлкен рахмет айтамын, ризамын. Осылай халық қолдап жатқанына, осы түсіністікпен қарап, осы біздің жас спорт шорт-тректі жаңадан танып жатқанына, және де осы спортты мен дамытуға өз үлесімді қосамын деп ойлаймын. Бұл спорт болғасын, кейде отасын, кейде отыласын, кейде тактика орындалмайды. Бірақ қолына келгенше бәрін жасадым. Енді осыдан бұрын, осы финалдық жарысқа дейін ешкім өтіп көрмеген. Біз ол үшін тарих. Осындай нәтиже жаман емес нәтиже. Өйткені осы біздің жас спорт болғасын үлкен дәрежеде ойлаймын. Өйткені жаңа ғана осы спортты дамытып жатырмыз Қазақстан елінде. Енді келесі олимпиадаларда бізді мен және басқа талантты спортшыларымыз бар. Енді жақсы өнер көрсетеміз деп мен ойлаймын. Өйткені бізде қаншама талантты спортшыларымыз бар. Осы Қазақстанда осы шорт-тректен, осы спортпен айналысып жатқан біздің жас спортшыларымыз бар. Мен соларға сенемін. Мана олимпиада кезінде мен осы ширек финалда, жартылай финалда осы сол кездегі сол Пекин олимпиадасындағы мен жүгірген дистанциям 500 метр болды. Сол 1,5 метр дистанциядағы спортшымен кездестім. Ол Корея спортшысы, ол олимпиада чемпионы. Сол спортшымен мен ширек финалда, жартылай финалда сол спортшымен шықтым. Сол спортшыны бірнеше рет ұттым. Сол спортшы мені қалай мақтап, құттықтап маған риза болды. Мен оған өзімді таң қалдым. Өйткені ол деген олимпиада чемпионы. Мен осы спортта ең басында келгенде талантты спортшылар көп болды, бірақ мен өзімнің талантты спортшы болған жоқпын. Өзім солай ойлаймын, тек еңбекпен әрбір салада еңбек ету керек. Мен өз саламда осы спортты таңдап, жас спорт болса да осы спортты таңдап еңбек етіп, қазір бүкіл Қазақстан танып жатыр, бүкіл әлем танып жатыр. Біздің Қазақстанда осы спортпен айналыса алады. Осы біздің Қазақстанда осы шорт-тректен жақсы талантты спортшылар шығады екен. Үлкен әлемдік аренада жақсы өнер көрсете алады деген осында бәрі еңбектің арқылы деп ойлаймын. Өйткені еңбек ету керек, сонда бәрі болады спортта. Үлкен нәтижелер тек қана еңбекпен. Жоспарым осы олимпиада бітті. Енді бізде осы сезонды бітіруге соңғы жарысымыз қалды. Ол әлем чемпионаты. Сол әлем чемпионатын бітіріп, осы сезонымызды аяқтаймыз. Және де осы сезонымызды аяқтап, бізде келесі олимпиадаға жоспар құрамыз. Ол келесі олимпиадаға 4 жыл дайындығымыз болады. Ол 4 жылға дайындығымызды, жоспарымызды құрып, бапкерлерімізбен ақылдасып, сондай бір тактика құрамыз 4 жылдық жоспарымызды.